Сәлеметсіндер ме, балалар? Біз бүгін Абылхан Қастеев атындағы өнер музейінің студиясында тағы да кездесіп отырмыз. Бүгінгі шеберлік сабағымызда акрил бояуымен масканың бетіне ою өрнек саламыз. Ол үшін бізге керек заттар маска, акрил бояуы, қалам, қылқалам, өшіргіш, стақандағы су және бояу тақтайшасы керек. Ең алдымен масканың бетіне негізгі бөліктерін сызып шығамыз. Бұл жерде көздің пішінін өзгертіп, басқаша етіп келдірсек те болады. Көзінің шеткі жақтарын кішкене жоғары көтердім. Екінші шетін дәл осылай қайталаймыз. Бұл сызықты да өз қалауларың бойынша, өз ойларыңыздағы суретті салып шықсаңыздар болады. Дұрыс болмай қалған жерін өшіргішпен түзетуге болады. Екі шетін бірдей етіп жасаймыз. Өйткені біздің жасап жатқан оюларымыз соған сай келу керек. Мінекей балалар, негізгі бөліктерге бөліп алдық, енді оны акрил бояуымен жүргізіп шығамыз. Мен көздің айнала шетін қарамен бояғым кеп тұр. Егер біз бояуды араластырмайтын болсақ, онда ыдысынан бояуды бірден осылай ала берсек болады. Жүргізілген сызықтарды түзу етіп бояуға тырысыңыздар. Енді осы қара түске көмекші ретінде үстіңгі бөлікті қарамен бояп шығайық. Қылғаламды жуамыз. Енді қалған жерлерді мен көк түспен бояғым келіп отыр. Балалар, акрил бояуы қою болғандықтан, оған кішкене қаттылау қылғаламды қолдану керек. Қазір біздің заманауи кезімізде синтетикадан жақсы қылғаламдар жасап шығарған, біз осы синтетика қылғаламын қолданып отырмыз. Акрил бояуына суды көп қоспаймыз, ол кішкене гуашқа қосап келеді. Міне, маскамызды бояп бітірдік. Енді осы боялған негіздің үстінен қазақша өсімдік тектес ою өрнектерді салып жүргізіп шығамыз. Ол үшін бізге ашық түсті бояу керек. Біз оны тақтайшаның бетіне араластырып аламыз бірінші. Ақ бояуға қызғыш түс қосайық. Бұндай жіңішке сызықтарды түсіру үшін біз жіңішке қылқаламды алып
қолдануымыз керек. Ары қарай қызыл түс қолданайық. Енді ақ түспенен әрлеп шықсақ, сонымен біздің маскамыз бітеді. Міне, балалар, біз маскамызды бояп бітірдік. Сендерге ұнады деп ойлаймын. Енді сендер де осылай үйде бояп көрсеңдер болады. Енді осы шеберлік сағаты бойынша сендерге қоятын сұрақтарым бар. Бірінші сұрақ. Масканы сәндеу үшін қандай бояуды алдық? Екінші сұрақ. Оюдың қай түрін қолдандық? Үшінші сұрақ. Масканы бояу кезінде қандай қылқаламен жұмыс жасадық?